Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін біз сіздермен бірге өте дәмді, керемет болып шығатын, бәріміз сүйіп жейтін Наполеон тортыны бірге дайындайтын боламыз. Дәл осы рецептпен жасасаңыз, тортыңыз бір жасағаннан-ақ өзіңіздің ойыңыздағыдай болып шығады. Ең алдымен мені каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Менің каналымнан ерекше қарапайым рецепттерді қазақ тілінде таба аласыздар. Ең алдымен біз тортымызға қажетті қамырымызды илеп алатын боламыз. Яғни мен табағыма сары май мен маргаринді араластырып осылай бөліктерге бөліп алдым. Енді оның үстінен ұнымызды салып, жақсылап екеуін бірге араластырамыз. Міне осылай араластырып қойдым. Енді біз табағымызға бір жұмыртқамызды жарып алдым. Оның үстінен бір шай қасықта тұз және стақанда мұздай суды құйып алатын боламыз. Енді осылай барлығын бірге жақсылап араластырып, жаңағы ұнымыздың үстінен құйып, қамырымызды илеп алатын боламыз. Қамырымыз өте жұмсақ болып, пластилин сияқты осылай иленуі қажет. Енді қамырымызды бірнеше бөліктерге бөліп қоямыз. Яғни мен 8 бөлікке бөлетін боламын. Менде төменде описанияда барлығының мөлшерлері жазылған, сол мөлшер бойынша салыңыздар. Яғни қамырымыз қатты болып қалмауы қажет. Енді қамырларымызды топ-томалақ етіп жасап алатын боламыз. Достар, барлығының мөлшеріне қараңыздар, барлығы біркелкі болуы қажет. Міне мен осылай дайындап қойып алдым. Енді үстінен жауып, мұздатқышқа жарты сағатқа жіберетін боламыз. Енді біз оған дейін арасына жағатын кремді дайындап аламыз. Мен ең алдымен 2 жұмыртқамды жарып жібердім. Енді оның үстінен қантымызды салып, жақсылап араластыратын боламыз. Оның үстінен сүтімізді құямыз. Тағы да араластырып, оның үстінен ұнымызды салып, біркелкі болғанша араластыратын боламыз. Достар, арасында ешқандай ірткілері болмауы қажет, біркелкі болуы қажет осылай. Енді оның үстінен мен сары майымды осылай турап салып жібердім. Енді газге қойып, тоқтатпастан араластырамыз. Яғни сүтіміз қайнап шыққанға дейін. Міне осылай менде бұрқылдап қайнап шықты. Бір рет осылай бұрқылдап шыққан соң газымыздың астын өшіріп қоямыз. Енді біз қамырларымызды жайып аламыз. Мен азғантай ұнның көмегімен жаятын боламын. Қамырымыз өте керемет болып, жұмсақ болып иленген. Жайған кезде ешқандай қиындық туындамайды. Міне осылай топ-томалақ етіп жайып аламыз. Енді қамырымызды мен пергамент қағазына қойып алатын боламын. Міне осылай пергамент қағазына қойып алдым. Енді егер сіздерде топ-томалақ жаңағы бөлетін, яғни кесетін қалыптарыңыз болса, сол қалыппен кессеңіздер болады. Мен осылай табақтың көмегімен кесіп алдым. Яғни піспей тұрып осылай кесіп алсаңыздар, піскен соң шеттерін алуға оңай болады. Енді 180 градуста сарғайғанша пісіріп алатын боламыз. Қалған қамырларымызды дәл осылай жұп-жұқа етіп жайып, табақтың көмегімен кесіп аламын. Яғни достар, ортасына қаласаңыздар, шанышқының көмегімен тесіп алсаңыздар да болады. Бұл міндетті емес. Міне менің корждарымның барлығы осылай дайын болып шықты. Енді шеттерін осылай алып тастаймыз.
барлығы әдемі осылай үгітіліп шығатындай дайын болды. Енді біз торттарымыздың арасына кремімізді жағып алатын боламыз. Үлкен ас қасықта 3-4 қасықтай жағамыз. Креміміз де өте әдемі, керемет болып шыққан. Міне осылай жағып шықтым достар. Қалған барлық кождарымызды дәл осылай жағып бір-бірінің үстінен қойып алатын боламыз. Қараңыздар, кождарымыз қандай әдемі үгітіліп тұр. Мен осылай барлығына қойып шықтым. Енді кождарымыздың шетінде қалған қалдықтарына мен осылай блендердің көмегімен майдалап алдым. Енді тортымыздың барлық жеріне осылай жағып шығып, мұздатқышқа 3-4 сағатқа жіберетін боламыз. Достар, біздің тортымыз дайын болды. Өте дәмді, керемет, үгітіліп, ауызда еритін торт болып шықты. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Менің видеом сіздерге ұнаған болса, лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.